Ұлттық тасымалдаушы әйелдер вагондары бар маршруттар тізімін кеңейтуде. Халықтың сұранысын ескере отырып, 2022 жылдың 1 ақпанынан бастап, жоба пилоттық режимде 6 жолаушылар пойызында жұмыс істей бастады. Жаңа қызмет өткен жылдың қазан айында клиентке бағдарлану және сервис деңгейін арттыру мақсатында жолаушылар тасымал акционерлік қоғамымен Алматы-Маңғыстау және Алматы-1 Өскемен жолаушылар пойыздарына іске қосылған. Интернеттен көріп, женский вагон бар екен, специально осыған билет алдым мен. Бұл өте жақсы, мен өте құптаймын бұны. Ана вагондарда енді еркек кісілермен бірге болғаннан кейін бір ыңғайсызданасың, әйелдердің вагонында уже емін еркін өзіңмен әйтеуір жақсы. Қуанып жатырмыз, көп-көп рахмет. Осындай вагондар көбірек болса, онда тамаша болады. Ыңғайлы әйел адамға, әсіресе біз женский вагон болғаннан кейін алдым соң кейін. Әйел адам болғаннан кейін өзі енді киім ауыстырсаң да ыңғайлы. Жақсы вагон екен, бірінші рет мініп тұрмын женскийге. Рахмет осындай ашып бергеніне женский вагонда. Қазан және желтоқсан айы аралығында бұл қызметті 13 мыңнан астам әйел жолаушы пайдаланған. Естеріңізге сала кетейік, әйелдер вагондарына теміржол билеттерін рәсімдеген кезде жолаушылар шартты белгілерге назар аударған абзал. Ер балалардан 7 жасқа дейінгі ғана балалар кіре алады, мамаларымен бірге.